Қадірлі көрермен, хабарымызды маңызды тақырыппен жалғастырамыз. Елімізде ұлттық бірыңғай тестілеу аяқталды. Биыл талапкер орнына бөгде адамның кіру фактісі тіркелмепті. Жалпы қорытынды қандай? Мектеп бітірушілер тестілеуден қалай өтті? Студиямызға ұлттық тестілеу орталығының директоры Руслан Емелбаев мырзаны арнайы шақырдық. Қош келдіңіз, қайырлы таң. Қайырлы күн. Енді мына ұлттық бірыңғай тестілеуді қанша түлек тапсырды? Қаншасы 120-дан жоғары балл жинады? Қаншасы шектік балды жинай алды? Биылғы жылғы негізгі ұбытында талапкерлер екі рет тапсыру мүмкіндігіне ие болды. Біз бұны енді жылдың басынан бері атап келе жатырмыз. Биылғы жыл ереже деңгейінде екі мүмкіндік жалпы талапкерлерге берілді. Оның алдында 2021-де де 22-де де бұл ережеден тыс бір шешім қабылданған болатын. Биылғы жыл жалпы 166 мың талапкер ұбытыны тапсыруға өтініш білдірді. Екі мүмкіндікті ескере отырсақ, 304 мыңнан астам бізде екі рет тапсыру мүмкіндігі тіркелген болатын. Енді нақты тапсыру бойынша 162 мыңға жуық талапкер ұбытыны бізде тапсырды. Жалпы тіркелгендердің 97,5% ұбытыны тапсырып отыр. Орташа балл 73 балл болды. Бұл өткен жылмен салыстырғанда өткен жыл 66 болатын, биыл 73. Және шекті балды, яғни шекті деп отырамыз, бұл жерде 50 балдық, яғни 140 балдан 50 балдық межені 83%, яғни 135 мыңға жуығы өтіп отыр. Жалпы қорытындайтын болсақ, жалпы мәліметтер осында, ең үлкен мәліметтер. Ал енді осы биылғы ұбытыда, осы жылғы соңғы науқанда деп айтайықшы, өрескел факт бұзғандар тіркелді ме? Қандай ережелерді бұзды? Енді бізде біріншіден атап өту керек, жыл өткен сайын ереже бұзу фактілері азайып жатыр. Бұл қуантарлық. Бұл демек, жалпы талапкерлердің ұбытыны тек қана өзімінің біліміне сеніп, академиялық адалдықтың қағидаттарын сақтап отырып тапсыруға болады дегеннің ең басты бір көрсеткіші. Әрине, биылғы жылда болды. Бізде енді көбінесе біз ереже бұзушылықты үш деңгейге бөлеміз. Бір кіреберісте, екіншісі тест тапсыру барысында, үшінші маңызды ол тесттен кейін. Енді биылғы жылда ұбытыны кіреберісінде 400-ге жуық баланы тыйым салынған затты өзімен бірге ішке алып кіруге ниеттенгені үшін ұбытыға жіберілмеді. ұбытының кезінде де 300-ден астам талапкердің тестілеу барысында ереже бұзған анықталып, олардың нәтижесі жойылды. Енді қазіргі кезде тексерістер жүріп жатыр. Өткен жылы мен айтып өткім келеді, 2022 жылы постмониторинг дейміз, яғни ұбыт аяқталғаннан кейін бейне жазбалар мен логтарды, яғни цифрлық іздерді қарау нәтижесі бойынша 217 талапкердің нәтижесі жойылған болатын. Тіпті олардың басым бөлігінің 140-қа жуығы бұл мемлекеттік грант иегері болды. Біз себебі нәтиже 42-те жойылған болатын. Биылғы жылы біз неге бұны ерекше атап өтіп жатырмыз? Біз биылғы жылы ережеге өзгеріс енгізіп, өткен жылы біз барлық видеожазбаларды 25 тамызға дейін қарап үлгеріп, одан кейін жою шешімін қабылдайтынбыз. Биылғы жылы біз 31 қазанға дейін ұзартып, яғни видеожазбалар мен логтарды қарауға ереже деңгейінде уақытты ұзартып алдық. Демек, биылғы жылы тыңғылықты дұрыс әлде қайда мүмкіндігіміз бар, уақыт тығыз болмайды қарауға. Және 99 соңына дейін сертификатты жоюға біздің мүмкіндігіміз бар. Яғни бұның барлығы академиялық адалдықтың нәтижесі деп айтып отырсыз ғой, өз нәтижесін беріп отыр. Демек, өткен жылы бір ғана бөгде адамның орнына кіру фактісі тіркелген, биыл мүлдем жоқ. Биыл жоқ. Енді бізде 2021 жылы сондай 18 факт тіркелген болатын. Бұны жасыратын жоқ. Көбінесе басым бөлігі бірінші екінші курсының студенттері 11 сынып бітірген талапкерлердің орнына кіріп, ұбыты тапсырып, тәжірибелі бір жинақтап тапсырған болатын. 2021 жылы 18 осындай факті болды. Өткен жылы 2022 жылы тек қана бір факті болды. Оның өзінде де туған ағасы інісінің орнына ұбыты кіріп тапсырмақшы болды, бірақ кіреберістегі биометрик арқылы, сәйкестендіру арқылы өтпей қалып, біз бұның жолын бөгеген болатынбыз. Биылғы жылы ондай факті бізде болған жоқ. 2023 жылы бөгде тұлғаның тестерін, бұнда ненің арқасында, мына екінші фронталды камера 2022 жылы іске қосылған болатын. Оның да басты мақсаты тұлғаны сәйкестендіру. Ол тек қана кіреберісте емес, сонымен қатар жалпы ұбытының барысында да фиксация жасап отырады ол камера арқылы. Соның нәтижесінде осындай бір бөгде тұлға жағынан толығымен мәселе шешіліп, осындай бір нәтиже қол жеткізілді. Ал енді талапкерлерді пайызға шаққанда қаншасы қай тілде тапсырды?
Енді бізде мемлекеттік тілде ОБТ тапсырушылардың саны жыл сайынғы білесі артып біраз болсын көбейіп келе жатыр. 75%-дан астам бізде мемлекеттік тілде тапсырды. Қалған бізде 25%-ға жуығы олар орыс тілінде және ағылшын тілінде тапсыратын талапкерлеріміз бар. Бірақ бұл жерде бір мәселені ғана ескеру керек. Ағылшын тілінде тапсыратын талапкерлеріміз Қазақстан тарихын не қазақ тілінде, не орыс тілінде тапсырады. Ал енді ерекше қажеттілікті талап ететін талапкерлерге қандай жағдай ұйымдастырылды? Енді биылғы өткен жылдан бастап министрлік тарапынан ерекше білім беру қажеттілігі бар оқушыларға да жасалған бірнеше жағдай болатын. Оның ең бастысы жаңа олар тіркелу барысында өздерінің қандай қажеттілігі бар екенін көрсету мүмкіндігіне ие болды. Бұл 2022 жылы болған басты бір өзгеріс болатын. Кейбіреулерінің тіпті көмекші қажет қастарына. Одан кейін 40 минут қосымша уақыт қосылды. Сонымен қатар олардың сұрақтары да олардың ерекшеліктерін ескеріп құрастырылатын болды. Осы нәтижесінде биылғы жылда 400-ден астам талапкер сол ерекше білім беру қажеттілігі бар. Олар да өздерінің байқағанда замандастарымен, құрбыларымен бір деңгейде ОБТ тапсыру мүмкіндігіне ие болды. Енді биылғы талапкерлердің дені қандай мамандықтарды таңдап отыр және жалпы комбинацияларға тоқталып өтсеңіз? Бізде енді жалпы комбинациялардың ішінде ол ОБТ-ның тарихына жалпы үңілетін болсақ, көш бастап тұрған комбинация бұл математика, физика. Бұның ең басты себебі не? Себебі техникалық мамандықтардың бұл енді мемлекетіміздің бір саясаты ғой. 60% жалпы бөлінетін гранттың басым бөлігі бұл техникалық мамандықтарға бөлінеді. Сондықтан көш бастап тұрған комбинация бұл математика, физика. Жалпы ОБТ тапсырушылардың 18%-дан астамы осы комбинацияны тапсырып отыр. Бірақ бұл жерде бір мәселені атап өту керек. Биыл бірінші рет ол 20%-дық межеден төмен болып отыр. Жыл сайын статистика бойынша математика, физика комбинациясын таңдайтын талапкердің үлесі 30%-дің көлемінде болады. Биылғы жылы бірінші рет жалпы ОБТ-ның тарихында ол 20%-дан төмен болып отыр, 18.9%-ды құрап отыр. Оның қазір себебін айта кетем. Екінші орында бізде әрине бұл биология, химия комбинациясы тұр. 18% талапкерлер таңдаған. Ол да енді бізде көбінесе медициналық бағыт пен педагогикалық бағытқа. Үшінші орында бұл шығармашылық тұр бізде. 14%-ды құрап отыр. Және төртінші орында жаңа физиканың математика, физика комбинациясының 20%-дан төмен болуына себепкер болған биыл жаңадан енгізілген математика, информатика комбинациясы болып отыр. 10%, яғни биылғы жылы жалпы 16 мыңға жуық ОБТ тапсырушы талапкерлер осы комбинацияны тапсырған. Математика, информатика. Бұл қандай сала? Әрине, қазіргі кезде техникалық мамандықтардың ішінде көш бастап тұрған басты сала бұл IT саласы. Балалары осы математика, информатика комбинациясын тапсырып отыр. Ал енді жалпы биыл бакалавриатқа қанша грант бөлініп отыр? Биылғы жылы жалпы бакалавриатқа бізде 73 мың министрлік тарапынан грант бөлініп отыр. Оның басым бөлігі, яғни 18 мыңнан астамы бұл инженерлік, өңдеу, құрылыс саласына бөлініп отыр. 12560-ы бұл педагогикалық мамандықтарға бөлініп отыр екінші орында. Үшінші орында бізде бұл ақпараттық коммуникация және IT саласына 10 мыңнан астам грант бөлініп отыр. Және жаратылыс саны ғылымдары мен математика және статистикаға бізде 7 мыңға жуық грант бөлініп отыр. Бірақ бұл енді бұл гранттардың бөліну процесі бойынша. Ал негізі енді өткен жылғы тәжірибеге сүйенетін болсақ, бізде талапкерлердің басым бөлігі бірінші кезекте көш бастап тұрған құжат тапсыру бойынша грант. Бұл педагогикалық мамандықтар бірінші орында тұр бізде. Екінші орында инженерлік мамандықтарға тапсырады. Үшінші орында IT саласы. Және төртінші орында бұл бізде медициналық мамандықтар. Жалпы өткен жылы грант конкурсына, міне 13 шілдеде бізде биылғы жылда басталады, 13 шілде мен 20 шілде аралығында грант конкурсына құжат тапсыру. Өткен жылы грант конкурсына құжат тапсырған әр төртінші талапкер педагогикалық бағытқа өз құжаттарын тапсырған болатын. Ал енді тест нәтижесі жойылған талапкерлер тамызда қайта тест тапсыруға мүмкіндігі бар, иә? Олар грантқа үміткер бола ала ма, әлде бұл шекті балды жинау үшін ақылы оқуға түсуге беріліп отырған мүмкіндік пе? Енді негізгі ОБТ-ның кезінде нәтижесі жойылған талапкерлер олар негізі мені грант конкурсына үміткер бола алмайды. Бірақ мен бір нәрсені атап өткім келеді. Биылғы жылы грант конкурсының бір ерекшелігі болды. Өткен жылы ереже бойынша бірінші мүмкіндікте немесе кез келген мүмкіндікте ереже бұзған талапкердің екі мүмкіндігінде нәтижесі жойылатын. Бірақ биылғы жылы олай болған жоқ. Биылғы жылы екі мүмкіндіктің біреуінде ереже бұзған талапкердің тек ереже бұзған мүмкіндігіндегі нәтижесі жойылады, бірақ ереже бұзбаған кездегі нәтиже сақталып қалады.
Bunu da міндетті түрде бұны ескеру керек, себебі мына қазіргі кездегі ұбытының балына байланысты біраз талқылаулар кешеден бері болып жатыр. Бұны да ескеру керек. Ол бар. Оларға мына нәтиже шығандар, олар тамызда ұбыт тапсыра алады. Тамызда ұбытын бізде басым бөлігі кімдер тапсырады? Бұл шартты түрде бірінші курсқа қабылданған студенттерге соңғы бір мүмкіндік тамыз ұбытысы. Екіншісі, бұлар шекті бал жинай алмағандар. Үшінші, бейінді пәндердің комбинациясын ауыстырғысы келген және ақылы негізде оқығысы келетін талапкерлерге де бір мүмкіндік тамыз ұбытысы. Яғни тамызда қай уақытта тапсырады сонда? Бізде тіркелу 20 шілде мен 30 шілдері аралығында болады. Ал ұбытының өткізілу мерзімі тамыз ұбытының 10 және 20 тамыз аралығы. Ал магистратураға гранттар белгілі болды ма? Магистратураға да гранттар, құжат қабылдау қазіргі кезде жүріп жатыр. 15 шілде күні, міне 5 күннен кейін аяқталады. Өткізілу мерзімі де бізде 20 шілдеден басталады. Ал енді келесі жылы ОБТ-ға кіретіндердің, яғни қалам салып алып кіруіне тыйым салынады деген айтылды. Тағы да қандай өзгерістер бар? Енді биылғы жылы, енді жыл сайын жалпы қоғам тарапынан ең басты сұрақтарын бізге қойылатын бұл қандай креативті бұл жаңа көшіру жолдары болды деген. Болатын биылғы жылы мысалы біз айтып отырмыз, ең креативті бір талапкер өзімен бірге смартфонды ішке алып кіріп, енді ол жерде жаңа ұбытыдан адал емес жолмен жоғары балға қол жеткізсін, өзінің жаңа костюмін құрбандыққа шалған, және тура костюмі үстінен бізден мынандай арнайы бір жыртып тесіп қойған, ойық жасап қойып, смартфонды ішіне жабыстырып алған, және керек кезде жаңағы ана есік терезе сияқты бетіп ашып жауып отырған. Енді біз бұны ахуалдық орталық арқылы анықтап, нәтижесін жойдық. Қаламға неге келіп отырмыз? Себебі биылғы жылда талапкерлердің сол қаламға өздерінің шпаргалкаларын қою, формулаларды жазып алу фактісі болғаннан кейін біз биылғы келесі жылға сондай бір жоспар құрып отырмыз. Қалам да талапкерге іште берілетін болады. Себебі білесіз, шимай парақта талапкерлерге іште беріледі. Биылғы жылы химияның периодтық кестесінде біз іште қағаз түрінде балаларға беретін болды. Осындай бір шешім қабылдап отырмыз. Ал енді мынау денсаулық жағдайына байланысты түрлі құтыдағы дәрі-дәрмектерді алып кіруге тыйым жоқ қой, ешқандай? Әрине, онда біз ешкім, себебі бірінші кезекте ең маңызды бұл баланың қауіпсіздігі мен денсаулығы. Сондықтан арнайы рұқсаты бар балаларға да ішке өзінің жаңағы әртүрлі дәрі-дәрмегін, витамин алып кіруге рұқсат беріледі. Бірақ биылда факт болды ғой бізде. Өткен жылда болған жаңағы дәрі-дәрмектің қағазына арнайы өздерін бүкіл жаңағы білгізбей тура сол сиямен формуланы жазып кірген фактілер де болды. Әрине біз бұны анықтап нәтижелер жойылды. Яғни сіздердің назарларыңыздан ештеңе қағыс кетпейді дейсіз ғой. Енді егер тіпті қалыс кетіп жатқан жағдайдың өзінде де постмониторинг тексеру бар. Оны да тағы да айтып өткім келеді. Өткен жылда 217 талапкер нәтижесі шығып отыр. Биылғы жылда бұл жұмыс жүреді және біз бұны әлеуметтік желідегі ресми парақшамыз арқылы, сайттар арқылы жалпы қоғамды құрал аппарат құралдарының өкілдерін міндетті түрде таныстырып отырады. Ал енді тесттің жалпы өту уақытында, форматында аса бір өзгеріс жоқ қой? Биылғы жылы өзгеріс болған жоқ, бірақ мен биылғы жылы бір маңызды мәселені сіздерге де талай осы студияға келіп айтқан болатынбыз. Биылғы жылғы біз жаңашылықтар мен өзгерістерді енгіздік, бірақ бұны мен ойлаймын біздің осы ұбытын тапсырған талапкерлер де айтып кете алады. Бүкіл осы өзгерістерді енгізер кезде біз балалардың міндетті түрде ескерілумен былай шыққанда талаптарын міндетті түрде ескерілді. Мысалы жаңағы қағаз түрінде Менделеев кестесінің берілуі балаларға, бұл балалардың тарапынан шыққан талаптардың бірі болатын. Одан кейінгі оқу сауаттылығы өте ауқымды және олардағы оқу сауаттылығы мәтіннің саны мен мәтіннің көлеміндегі сөздердің санының азаюы. Қазақстан тарихынан білесіз, ең көп талқыға ұшыраған пәндердің бірі жалпы ұбытын тарихында бұл Қазақстан тарихы, әсіресе фактологияға жаттауға негізделген әртүрлі сандар жаңағы сұралынады деген не болатын, оны да ескеріп отырып өткен жылдан бастап біз мән мәтін, яғни мәтінмен жұмыс істеу Қазақстан тарихына енгізген болатынбыз. Дистракторлардың саны, яғни жауап беру нұсқасы бұрынғы кезде егер 5 жауап нұсқасынан бір дұрыс болса, биылғы жылы оны да біз мына эксперттердің пікірін ескере отырып 4-ке дейін қысқартқан болатынбыз. Әрине мысалы әдебиеттердің қазақ әдебиеті мен орыс әдебиетін тапсыратын балаға биыл бірінші рет біз ұбытыда кездесетін шығармалардың тізімін алдын ала оқу жылының басында біз жариялап қойдық.
барлық оқулықтардың тізімі, тех спецификациясының бәрі болды. Яғни мүмкіндігіміз болғанша балаларға тек қана ұбт-ның кезінде емес, ұбт-ға дайындық барысында да өзіміздің қолдауымызды беруге тырыстық. YouTube каналында міне биылғы жылы 3 жыл қатарынан балаларға онлайн форматта Қазақстандағы белді беделді деген орталықтармен бірлесе отырып сабақ өткіздірген болатынбыз. Бұл енді ең үлкен пайдасы әрине ауылды жерлерде талапкерлерге болды. Олай болса, Руслан Мырза, таңнан келіп берген ақпаратыңыз үшін алғыс айтамыз. Әлі де жұмыстарыңыз нәтижелі болып, жақсы бір жетістіктерге жете беріңіздер деген тілек айтамыз. Көп рахмет. Қадірлі көрермен, біз бағдарламамызды ары қарай жалғастырамыз. Бізде қонақта болған ұлттық тестілеу орталығының директоры Руслан Емелбаев.